Ал қайырлы кеш, құрметті менің балапандарым. Өзіміздің отбасымызға арналған бір тосын сый алып келіп отырмын. Әке, ол қандай сыйлық? Садақа жәшігі. Садақа бұл адамды және де отбасын түрлі ауру сырқаудан, бәле жаладан, зілзаладан сақтайды. Әке, сонда бұл ыдысқа садақаны тек жұма күні саламыз ба? Садақада арнайы кесте жоқ, қызым. Біз садақаны аптаның 7 күні мүмкіндігінше күнделікті салып отыруымыз керек. Садақаны тек ақшалай салады ма? Бұл садақа ақшамен өлшенбейді. Садақа ол сен күнделікті ата-анаңа, күнделікті жаныңда жүрген жақындарыңа, күліп қарап, бір әдемі бейнеңмен жауап беретін болсаң, осының өзі садақа. Мынау бір керемет дүние екен. Бұны өзіміздің бауырларымызға берсем деп едім, қайдан алуға болады? Қорланжан, бұл керемет садақа сандығын алу үшін мына төмендегі телефондарға хабарласып, тегін ала алады.